Кино өндіріс саласында Қазақстан мен Ресей арасындағы ынтымақтастық арта түсті. Санкциялардың салдары киноға да тиді. Енді ресейлік компаниялар қазақстандық фильмдерге көбірек көңіл бөле бастады. Бұл елдің кинотеатрларына нартай картинасы шығатын болды. Жақында «Жаз бітет» деп аталатын фильмді де прокатқа дайындап жатыр. Бұл екі кино туындының тұсаукесері Мәскеу халықаралық кинофестивалінде жасалды. 90 жылдары Германияда қалған қазақ танкесі Нартай туралы фильм Ресейде Мариенплацтағы орыстар деген атаумен көрсетіледі. Продюсері Гүлнар Сәрсенованың айтуынша, Еуропада бұл картинаны жылы қабылдады. Ресей көрермендерінің де көңілінен шығады деген үмітте. Он будет на 1500 экранах. Фильм 1500 экранда көрсетіледі. Бұл Қазақстандағыдан 5 есе көп. Ресей көрермені оны асыға күтіп отыр. Комедия емес, адамды ойландыратын драма. Бұл мен түсірген патриоттық алғашқы фильм. Яна Скопина түсірген жақында «Жаз бітеді» фильмнің желісі көп ұлттың өкілі тұратын ауланың тынысымен өрбейді. Получили первые деньги финансирования в Казахстане. Алғашқы қаражатты Қазақстаннан алдық. Ресей мәдениет министрлігі де қаржысын қосып, екі елдің бірлескен өнімі шықты. 90-шы жылдардағы бір баланың хикаясы желісімен түсірілген. Сол кезде барша жұрт Кашпировский Чумаққа құмар болатын. Бас кейіпкерде гипнозбен айналысқан. Кеңес одағы ыдырау алдындағы және кейіпкердің де барлық шағының соңғы жазы бейнеленеді. Қазақстандық фильмдердің Ресейдегі тұсаукесері Мәскеу халықаралық кинофестивалі аясында өтті. Жас режиссерлердің шыға бастағаны қуантады, олардың болашағы зор деп ойлаймын. Нартай Ресейде прокатқа 42 айының ортасында, ал жақында «Жаз бітеді» фильмі қазан айының соңында шығады. Кезінде жергілікті кинотеатрлар контентінің 80%-ын құраған голливудтық фильмдер Ресейге сатылмайтын болды. Соның арқасында қазақ студияларының туындыларына бұл елдің экрандарына жол ашылды. Дәурен Ақашұлы, Дана Нұржан, Шахсот Гамиров, Ресей, Хабар 24.